Да, бизнес және жеке кәсіпкерлік нысандарының, аса қорғалған нысандардың қауіпсіздігі қамтамасыз етілген. Бұл туралы жергілікті полиция қызметі басқармасы бастығының орынбасары Ерболат Құсайынов айтты. Жалпы облыс аумағында елді мекендерге қатмайтын 120 автомобиль жолында автопатруль ұйымдастырылған. Бұдан бөлек аудан және қалалардағы көшелерде 600-ден астам бағытта тәртіпті сақтау бойынша жаяу патруль жұмыс істеуде. Өңірде бизнес және жеке кәсіпкерлік аса қорғалған нысандардың қауіпсіздігі қамтамасыз етілген. Шымкентте балабақшалар қалыпты режимде жұмыс істейді. Бұл туралы Шымкент қаласы білім басқармасының басшысы Жанат Тәжиева хабарлады. Дүйсенбі күні мектептерде сабақ басталуы керек болатын, бірақ еліміздегі болып жатқан жағдайға байланысты демалыс уақыты 17 қаңтарға дейін ұзартылды. Ал балабақшалар кәдімгі режимде жұмыс істей береді. Ата-аналар балаларын балабақшаға жібереміз десе шектеу болмайды. Сондай-ақ колледждер мен жоғары оқу орындарының қысқы демалысы 24 қаңтарға дейін ұзартылды деп хабарлайды білім басқармасы. Төтенше жағдай кезінде спорттық бұқаралық оқу-жаттығу жиындары, жаттығулар, мәдени бұқаралық іс-шаралар және шығармашылық ұйымдардың жұмыстары тоқтатылды. Билеттерді қайтару және ауыстыру рәсімдері олардың өткізілген орны бойынша елдегі төтенше жағдай аяқталған соң жүзеге асады. Сондай-ақ қазіргі уақытта туризм саласындағы және қызмет көрсету объектілерінде, оның ішінде жекелеген аймақтардағы белсенді демалыс объектілерін қоспағанның өзінде орналастыру орындары, туристік базалар, курорттар, демалыс аймақтары өз жұмыстарын штаттық режимде жүргізуде. Сонымен қатар ақысы төленіп қойған демалыстар құнын қайтару немесе қолайлы мерзімге ауыстыру мүмкіндігі елдегі төтенше жағдай аяқталған соң қолданыстағы заңнама аясында жүргізіледі. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар осындай. Мен таныстырған Жанболат Шәкім, Қазақ радиосының жаңалықтар қызметі. В эфире новости. С новостями к этому часу Арман Джани. Здравствуйте. Пресс-секретарь президента Бериколил сделал заявление о том, что Касым-Жомарт Токаев самостоятельно принимает все решения в эти трагические дни. В связи с разного рода интерпретациями о благосфере последних решений и обращений главы государства, считаю необходимым заявить следующее. Касым-Жомарт Токаев является высшим должностным лицом государства, председателем Совета Безопасности. И в этом качестве он самостоятельно принимает решения, сообщил Бериколил. По его словам, так было и в трагические дни нападения бандитов на Казахстан. Все свои обращение к соотечественникам он по традиции писал сам, не прибегая к поддержке консультантов, подчеркнул Бериколил. Исполняющий обязанности министра внутренних дел Ерлан Тургумбаев озвучил хронологию событий, которые привели к массовым беспорядкам в Казахстане. 2 января текущего года жители Мангыстауской области провели митинги, выражая недовольство повышением цены на газ. Правительством были приняты срочные меры по разрешению данного вопроса. На место прибыла комиссия во главе с заместителем премьер-министра страны. Вместе с тем протестующие не покидали площади, выдвигая в ультимативной форме новые требования. Местными исполнительными и правоохранительными органами проводилась разъяснительная работа. Предлагались конкретные меры по решению поднимаемых вопросов, которые ими не поддерживались. Более того, в областном центре и районах собирались многочисленные группы протеста настроенных граждан. К акциям протеста присоединились вахтовые работники нефтедобывающих предприятий. Ими были перекрыты автодороги, железнодорожные пути, заблокированы вокзал и аэропорт. В результате остановлены все авиа- и железнодорожные перевозки. Была парализована инфраструктура и жизнедеятельность целого региона. Как отметил Ерлан Тургумбаев, со стороны демонстрантов выражалась агрессия против представителей власти, сотрудников правоохранительных органов, оказанное неповиновение законным требованиям полиции по недопущению нарушений общественного порядка. Со стороны демонстрантов выражалась агрессия против представителей власти и сотрудников правоохранительных органов. Оказано неповиновение законным требованиям полиции по недопущению нарушения общественного порядка. Были повреждены служебные автомашины, окружены здания Акимата и полиции. 4 января в большинстве регионов страны одновременно собрались группы граждан от 500 до 4000 человек и, несмотря на разъяснительную работу властей, приступили к вооруженному захвату акиматов. В результате ими
были захвачены здания акиматов Атравской, Кызылординской, Алматинской, Актюбинской, Жамбульской областей, а также города Семей и некоторых правоохранительных органов. Наряду с этим нападением подверглись областные акиматы еще 5 областей. Штурмующие перешли к погромам, поджогам административных зданий и служебных автомашин, хищению имущества, избиению невиновных граждан, военных и полицейских. Союз строительной отрасли Казахстана сообщил, что компании готовы приступить к восстановительным работам в Алматы. Вместе с тем, Союз строительной отрасли Казахстана полностью поддерживает все принятые решения главы нашего государства, направленные на защиту прав граждан и сохранение конституционного строя Казахстана. В целях скорейшей нормализации жизни и деятельности нашего любимого города Алматы готовы приступить к восстановительным работам и мобилизовать необходимое количество специалистов и техники, говорится в сообщении строителей. Алматы восстанавливается работа крупных производственных предприятий в сфере пищевой промышленности. Об этом сообщили в пресс-службе Управления предпринимательства и инвестиций акимата города. С сегодняшнего дня также открыты рынки Барыс, Алматы-1 и Арыстан. На сегодня открыты 44 пункта АЗС. Готовится к открытию еще порядка 25. Стоимость бензина и дизтоплива сохранена на прежнем уровне. Стоимость газа снижена до 70 тенге за литр, отметили в управлении. Кроме того, в Алматы будет поэтапно возобновляться работа общественного транспорта. В управлении городской мобильности сообщили, что с 10 января запустят 11 маршрутов. График работы транспорта на 11-12 января, а также информацию по возобновлению пригородных маршрутов в управлении обещали сообщить дополнительно. Алматинское метро будет закрыто до окончания режима ЧП. Завершение выпуска на погоде. По данным компании «Казгидромет», завтра в столице переменная облачность. Ночью 15, днем минус 9 градусов. В Алматы возможен снег. Ночью минус 4, днем 2 градуса ниже нуля. Костанай, Петропавловске минус 16. В Актобе, Кокшетау, Караганде 12. В Уральске, Жезгазгане 8. В Павлодаре, Семейск, Миногорске минус 5. В Атрау, Таразе, Талдыкургане около нуля. В Кызылорде плюс 2. В Туркестане 4. В Шымкенте 6. В Актау 8 градусов. Тепла. Арман Джани, служба новостей, Казак, Радиолара. И помните, сила в единстве. Официальный сайт телеканала «Казахстан ТВ» и мобильное приложение «Казахстан.ТВ» телеканала «Казахстан» начали работать непрерывно. Теперь вы можете получать срочные новости и другой контент, несмотря на ограничения в работе интернета. Данные действия сделаны для оперативного информирования жителей срочными новостями на время ЧП. Мобильные приложения можно скачать через App Store и Google Play. Мінезбен ақыл жарасса, адам гершілік ұтат. Қазақ радиосы.
Yeah.
жанымды. Куэ боп көгізен көліп жатты. Куэ бұл жұлғыз, куэ болайым, куэ болады атауын. Куэ бұл жұлғыз, куэ болайым, куэ болады атауын. Куэ бұл аппаға яшыға спан. Алдан ба жүрегім менді қайта. Арманға кезінде есік ашқан. Куэ бұл жұлдыз, куэ бұл айын, куэ бұл алатауын. Куэ бұл жұлдыз, куэ бұл айын, куэ болады атауын.
Сағат 15. Эфирде жаңалықтар. Армысыздар, студияда Гүркен Мұхаммед. Елдегі бүлікке байланысты 125 қылмыстық іс қозғалды. Бұл туралы мемлекет басшысы өткізген жедел штаб отырысында айтылды. Полиция органдарына 5800-ден астам адам жеткізілген, олардың арасында шетелдіктер де бар. Президент тәртіпсіздіктердің салдарынан келген шығындарды қалпына келтіру үшін үкіметке арнайы комиссия құруды тапсырды. Алматыда қазір жағдай тұрақты. Мегаполистегі соңғы ахуалды әріптесім Қуан Нұрақын телефон арқылы баяндайды. Қуан, сіз тікелей эфирдесіз. Қазір Алматыдағы жағдайы тұрақтала бастады. Алаңға шығып, шерулетіп, дүние мүлікті қиратып жүрген ешкім жоқ. Шаһардағы тәртіп қатаң бақылауға алынды. Десе де қаланың әр бұрышында атыс даусы әлсін-әлсін естіліп тұр. Бандалық құрылымдарды ұстау операциясы кезінде соңғы тәулікте Алматы қаласы бойынша 852 адам ұсталды. Арасында лаңкестерден бөлек бұзақылар мен тонаушылар да бар. Олардан 18 түрлі қару-жарақ пен 1300 дана оқ-дәрі тәркіленді. Тәртіпсіздік орын алғалы бері 102 пультіне 1000-нан аса қоңырау түскен. Олардың арасында 600 тұрғын тәртіп сақшыларының жедел әрекет етуін сұраған. Сондай ақ мен жаңа ғана бірнеше блок бекеттерді аралап шықтым. Оңтүстік шаһарға қару-жарақ кіргізіп, елдің шырқын бұзушыларды анықтау үшін қазір блок бекеттер тынымсыз жұмыс істеп тұр. Жүргізушілер сабырлық танытып, тәртіп сақшыларының айтқанына көніп кезекте тұр. Тексерілген көліктер арасында күмән тудырған тұлғалар полицияға жеткізілуде. Сондай ақ тұрғындар үшін мен бірер шұғыл ақпарат айта кетейін. Қазір ғана Алматы қаласының әкімдігі ертеңнен бастап қоғамдық көлік қатынайтынын айтты. Яғни ертеңнен бастап шет-шетінен 11 бағыттағы көлік жолға шығатын болады. Олардың уақыты таңғы сағат 7:45-тен кешкі сағат 8-ге дейін жалғасады. Ал метро төтенше жағдай аяқталғанша жабық болады деп отыр әкімдіктегілер. Рахмет әріптес, біз хабарымызды жалғастырамыз. 14-14 бірыңғай байланыс жедел желісінің операторлары бүгінгі дейін 126 жоғалған азаматты табуға көмектескен. Байланыс орталығына төтенше жағдайға байланысты 20 мың адам хабарласқан. Республика бойынша бүгінгі таңда 315 қызметкер тәулік бойына қоңырауларға жауап беруде. Сондай хабарласушылар кәсіби психологиялық көмекке де жүгіне алады. Еліміздегі азық-түлік базарларының жаңа жұмыс кестесі белгіленді. Елордада таңғы 8-ден бастап кешкі 6-ға дейін ашық болады. Шымкент қаласы мен Жамбыл облыстарында 9-дан кешкі 5-ке дейін жұмыс істейді. Ал Маңғыстау, Атырау, Қарағанды, Павлодар, Түркістан облыстарының базарлары 9-дан кешкі 6-ға дейін келушілерді қабылдайды. Ақтөбе, Қостанай облыстарындағы сауда орындарының жұмысы 10-нан кешкі 6-ға дейін жалғасады. Ал Батыс Қазақстанда күндізгі 10-да ашылып, кешкі 5-те жабылады. Тек солтүстік Қазақстанда ғана сауда-саттық орындарының жұмыс кестесі сағат 10-нан түскі 3-ке дейін белгіленген. Алматы қаласында 12-ден кешкі 5-ке дейін ашық болады. Маңызды ақпарат, елімізде жолаушылардың сұранысына байланысты қосымша 2 пойыз жүретін болды. Аталған пойыздар Алматыдан Ақтөбе және Нұр-Сұлтан бағыты бойынша қатынайды. Бұл туралы Қазақстан темір жол компаниясы хабарлады. Айта кетейік, елімізде темір жол қозғалысы қалпына келтірілді. Барлық пойыздар кесте бойынша жүреді. Сондай-ақ соңғы келіп түскен ақпараттарға сүйенсек, Азаматтық авиация комитеті қазіргі уақытта Алматы және Талдықорған әуежайлары бұрынғыдай жабық тұр, ал қалған әуежайлар штаттық режимде жұмыс жасап тұр деп хабарлады. Алматы және Талдықорған әуежайларының қашан ашылатындығы белгісіз, тек Алматы әуежайы жолаушылар мен әуе компанияларына техникалық тұрғыдан қызмет көрсетуге дайын деген делінген хабарламада. Қазгидрометтің хабарлауынша, ертең елордада күн құбылмалы, түнде 15, күндіз 9 градус суық. Алматыда қар жауы ықтимал, түнде 4 градус суық, күндіз 2 градус 0-ден төмен. Сондай-ақ ертең Қостанай Петропавлда 16 градус суық, Көкшетау, Қарағанды, Ақтөбеде 12, Орал, Жезқазғанда 8, Өскемен, Семей, Павлодарда 5 градус суық, Атырау, Тараз, Талдықорғанда 0 градус шамасында, Қызылордада 2 градус жылы, Түркістанда 4, Шымкентте 6, Ақтауда 8 градус жылы болады. Ақеркен Нұрмұхамед, Қазақ радиоларының жаңалықтар қызметі. В эфире новости. В
студии Баян Сайдалина. Здравствуйте. В Казахстане из более чем 5000 человек по подозрению в совершении особо тяжких преступлений выдворены в изоляторе временного содержания 134. Об этом сообщил исполняющий обязанности министра внутренних дел Ерлан Тургумбаев. Кроме того, по данным Тургумбаева, при попытке перехода через государственную границу задержаны около 300 человек. По всем фактам применения насилия в отношении представителей власти, хулиганства, убийств, а также разбойных нападений и краж имущества граждан и организаций начаты 125 досудебных расследований. Задержаны и доставлены в органы полиции 5135 лиц. Из них по подозрению в совершении особо тяжких преступлений водворены в изоляторе временного содержания 134 человека. Подвергнуты административному аресту 516 граждан. В отношении остальных проводятся проверочные и оперативные мероприятия. При попытке перехода через государственную границу задержано около 300 человек, пытавшихся покинуть страну на автотранспорте и в пешем порядке. У них изъяты огнестрельное оружие, похищены материальные ценности, в том числе большое количество сотовых телефонов, крупные суммы денег, как в отечественной, так и иностранной валюте. Тем временем представители МВД просят казахстанцев не препятствовать проверке документов, досмотру автомобилей и с пониманием отнестись к требованиям в период ЧП. Ведомстве отмечают, что это необходимо для задержания террористов. При чрезвычайной ситуации в стране населению необходимо с пониманием относиться к требованиям правоохранительных органов по проверке документов. Это поможет скорой стабилизации ситуации в стране, а также задержанию террористов. Сотрудники правоохранительных органов и военнослужащие просят казахстанцев не препятствовать такого рода проверкам и работе полиции и военных, говорится в сообщении МВД. Напомним, что с учетом сложившейся ситуации введено чрезвычайное положение на всей территории страны, введены ограничения на передвижение, въезд и выезд транспортных средств, проверку документов, досмотр личных вещей, автомашин и грузов, а также запрет на проведение массовых мероприятий и иные меры. За нарушение предусмотрена уголовная и административная ответственность. С введением режима чрезвычайного положения некоторые рейсы в Казахстан были отменены. На данный момент на территории Объединенных Арабских Эмиратов около полутора тысяч граждан Казахстана. В мессенджерах создаются группы, где граждане передают друг другу информацию о рейсах и положении граждан. С такими же проблемами столкнулись и казахстанцы в Турции. Они не могут вернуться на родину из-за отмены рейсов. Посольство Казахстана в Турции создало специальный штаб для оказания правовой и информационной поддержки авиапассажирам. Между тем, в Алматы сегодня поэтапно заработали АЗС и аптеки. Об этом сообщили в Управлении предпринимательства и инвестиций. На сегодняшний день в городе открыты 44 пункта АЗС. Готовится к открытию еще порядка 25. Стоимость бензина и дизтоплива сохранена на прежнем уровне. Стоимость газа снижена до 70 тенге за литр, отметили в Управлении предпринимательства и инвестиций. В Алматы также возобновили работу 110 аптек. Три из них открыты в круглосуточном режиме. Остальные работают с 8 утра и до 7 часов вечера. По предварительным данным, в ходе беспорядков пострадало 15 аптек. В управлении также напомнили, что сегодня работу возобновили рынки Барыс, Алматы-1 и Арыстан. Тем временем Национальная палата предпринимателей Атамекен опубликовала контакты фонда помощи пострадавшему бизнесу. Кушымыс Бирликте, сила в единстве, казахстанцы, которые желают оказать финансовую помощь, могут обратиться за информацией по телефонам контакт-центров. Это ускорит процесс восстановления пострадавшего в результате беспорядков малого и среднего бизнеса. Фонд возглавляет председатель регионального совета палаты предпринимателей Алматы Максим Барышев. Деньги из фонда будут выделять по решению комиссии как предпринимателям Алматы, так и бизнесу в других регионах страны. В ближайшие дни фонд официально зарегистрируют и откроют спецсчет. И завершение выпуска о погоде на 10 января. По данным компании «Казгидромет», завтра в столице переменная облачность, ночью 15, днем минус 9 градусов, в Алматы возможен снег, ночью минус 4, днем 2 градуса ниже нуля. Костанай, Петропавловске минус 16, в Актобе, Кокшетау, Караганде 12, в Уральске же Казгане 8, в Павлодаре, Семиюйском, Нагорске минус 5, в Атырау, Таразе, Талдыкургане около нуля, в Кызылорде плюс 2, в Туркестане 4, в Шымкенте 6, в Актау завтра 8 градусов тепла. Баян Сайдалина, служба новостей, Казах Радио Лары. И помните, сила в единстве. Ұжымдық иммунитет деген не? Ұжымдық иммунитет
Бұл халықтың көпшілігі белгілі бір вирустан қорғалуы тиіс, шекті вакцинациялау деңгейіне жету. Коронавирус инфекциясына қарсы ұжымдық иммунитетке қол жеткізу үшін еліміздегі ересек адамдардың 60%-ын вакцинациялаумен қамту керек. Бұл қоғамдағы вирус айналымының жалпы үлесін азайтады және вакцина ала алмайтын әлсіз топтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. COVID-19 жұқтырған адамдардың жартысында ауру орташа немесе жеңіл түрде өтетінін, ал кейбір адамдарда ешқандай симптомдардың байқалмайтынын естен шығармаған маңызды. Алайда көптеген адамдар қатты ауырады және ауруханаға жатуға мұқтаж. Қазақстан ұлттық телеарнасының Қазақстан ТВ ресми сайты мен мобильді қосымшасы үздіксіз жұмыс істей бастады. Ұлттық арнадан елдегі төтенше жағдайға байланысты әр сағат сайын шығып жатқан шұғыл жаңалықтар мен өзге де шығарылымдарды енді интернет шектеулі болған кезде де онлайн көру мүмкіндігі бар. Қосымшаны App Store және Google Play-ден тегін жүктей аласыздар. Әже әлдіндегі әлем. Сыр тұнған сұхбат. Альмира Елімсарының әжемнің әңгімесі авторлық хабары. Қазақстан ұлттық телеарнасында 30 жыл үздіксіз қызмет еткен телевизия ардагері Хам Тарланы Баян Балтабай қызы Секербаева бүгінгі хабарымыздың құрметті қонағы. Армысыз қадірлі тыңдаушы, микрофон алдында Альмира Елімсары. Кеңестік дәуірде орталық телевизия эфирінен шығу талантпен қатар кәсіби талаптарға сай болуды қатаң талап ететін. Осындай сыннан сүрінбей өтіп, орталық шарайына эфирінен шыққан, топты жарған санаулы дикторлардың бірі Баян Балтабайқызы болды. Баян үйдің тұңғышы. Сондықтан да қазақ салт бойынша Секербай ақсақал мен Жібек ана алғашқы немересін өз қолына алды. Ерке әрі еркін өскен Баян пікірін ашық, ойын еркін жеткізуге бала күннен үйренді. Өз ісіне жауапты әрі тиянақты болуды атасы мен әжесі құлағына құйып отырды. Ата мен әженің тәрбиесін көрген ол өте жақсы. Өйткені әке шеше жас болады. Кейде олардың тәжірибелері болмайды. Мен енді тұңғыш баласымын. Атам мен әжем енді өздерінің де балаларын тәрбиелеп өсірген адам ғой, сондықтан олардың балаларға қарауы ерекше. Әрине атам мен әжем мені еркелетіп өсірді. Бір жағынан ол да дұрыс қой деп ойлаймын. Адамның бетінен қақпай. Сонда бала бұйығы болмай, жабылып қалмай, өзінің пікірін, ойын ашық айтатын болып өседі. Біздің кезімізде енді ол 63 жылдар ғой енді. Балабақша деген онша болмады, болса да ол аз болды және орыс тілді болды. Сондықтан мені атам мен әжем тәрбиеледі. Бірінші сыныпқа барғанда мен енді әріпті таныдым деп айта алмаймын, бірақ атам мен әжем маған үйді тақпақ үйретіп, ертегілерді оқып, көбінесе сөйтіп тәрбиелейтін. Бірінші сыныпқа барғанда әліппемен әжем ылғи айналысып отырды әріптерді тану үшін. Сол әріптерді танығаннан кейін өзім алып кеттім. Енді мектепті мен өте жақсы ылғи оқыдым. Атам мен енді әжем әрдайым мені сол адалдыққа, үлкендерді сыйлай білуге, білімге құштарлыққа сондайға көбінесе үйретті. Әжем менің өте ісмеркісі болатын, қолынан бәрі келетін, құрақ көрпе құрайды ғой ол кездегі әжелер, солай көріп еліктеп сөйтіп өстім. Намаз оқыды, мені де кішкентай күнімнен Құран сүрелерін үйретті. Мынау 60-шы жылдары телевидение шыға бастады ғой. Сонда атам мен әжем жаңа айттым ғой, намаз оқығаннан кейін біздің үйде телевизор алуға атам рұқсат етпеді. Бірақ біздің үйде әрдайым радио тыңдайтынбыз. Атамның көптеген күйтабақтары болатын. Әлі күнге шейін сол халық әндерін өте жақсы көремін, жақсы тыңдаймын. Халық әндеріне тәрбиелеген сол атам мен әжемнің тәрбиесі. Өйткені атам кешке қарай енді не істейміз? Күйтабақтарды қоямыз, содан соларды тыңдаймыз. Одан кейін біздің кезімізде болушы еді ғой, радио нүктелер, содан әрдайым радио инсценировкалар беріп тұратын. Сол радио инсценировкаларды мен әрдайым тыңдап отырдым. Онда көптеген қойылымдар болады, сосын ертегілер болады. Көбінесе Торғын Тасыбекова, Зәмзагүл Шарипова, Әнуарбек Байжанбаев, Сауық Жақанова дыбыстап отырады ғой. Соларды тыңдап сөйтіп өстім. Келе-келе 4-ші сыныптарды оқи бастағанда, ол кезде қисса дастандар болды ғой, соларды оқытатын. Халық ауыз әдебиетіне деген ынтықтығым, шығармашылыққа деген сол кезден бастап қалыптасты ғой деп ойлаймын енді. Немересін жырымен жұбатып,
әннен әлдилеп, ертегімен елткен, батырлардың ерлігімен өрлігін үлгі еткен әжелердің өнегесі әжемнің әңгімесі хабарында. Ауыз әдебиеті, қисса дастандарымен сусында өскен телевизия ардагері Баян Балтабайқызы ата мен әже тәрбиесі болашағыма әсер етті дейді. Атасы Тоқтыбаев Секербай 19-шы ғасырдың соңында дүниеге келген. Азамат соғысы кезінде Буденный армиясында болып кейін Ұлы Отан соғысына қатысып Сталинградты құтқару шайқасына қатысқан қазақ. Көпті көрген ақсақал білген түйгенін немерлеріне айтып отырыпты. Атам бізге бұлай деп айтатын кешке жатарда әсіресе. Бір-бірлеріңмен ренжісеңдер, кешірім сұрап жатыңдар. Өйткені ертең тұрамыз ба, тұрмаймыз ба, біз білмейміз деп. Мен ол кезде баламын ғой, мен түсінбеймін, ойлаймын. Бұл кісі немене деп айтып отыр? Қалай енді мен күнделікті тұрып жүргеннен кейін ойлаймын ғой. Қазір енді өзімізді өмірдің бір талайын көрдік қой, қазір оны түсіндім. Бір адамдарға мысалы таң атпайды, ал бір адамдарға кеш батпайды деген сияқты. Олар мәңгілік сапарына кетеді ғой солай. Атам маған бұлай деп айтатын, балам дейтін, мынау нанды басуға болмайды деп. Мысалы дейді, Құранның үстіне тұрып нанды алуға болады, ал нанның үстіне тұрып Құранды да алуға болмайды деп. Ысырапшылдыққа жол бермеу керек. 60-шы жылдардың орта шенінен кейін 70-шы жылдарға қарай бір молшылық кезең болды ғой. Конфетті де, басқаны да килограммдап алмай, жәшіктеп алатын жағдай болды. Сосын ол кездегі асханалар естеріңізде болса, енді асханаға барасың, тамақ аласың, ол тамақтың міндетті түрде жартысын қалдыруың керек. Егер сен оны қалдырмасаң, жұрт ойлайды, ойбай мынау. Енді сол кездегі әдет сондай болды, енді білмейміз, солай болды. Жаңағы астың қалдықтары қалады ғой, әсіресе нандар қалады, жәшіктерге төгіп атады. Сонда атам айтатын, сендер осының зардабын бір 15-20 жылда тартасыңдар деп. Менің атам 71-ші жылы қайтыс болды, 91-ші жылдан кейін әлгі бір қиыншылық кезең болды ғой. Жұрттар енді әсіресе ауылда нан жоқ болып, сұлы пісіріп жеп отырған адамдарды көргенде, мен сонда атамның айтқаны маған есіме келді. Қалай ол кісі сонда бәрін біліп айтқан деп. Қазір менің әлі күнге шейін есімде сол. Атамның айтатыны, әрбір жердің өзі киелі дейтін. Мысалы, жерді дейді былай, мынау қасиетті жер, мынау басқаша жерде бөлуге болмайды дейді. Жердің, жер деген ұғымның өзі қасиетті деп айтатын. Тағдыры тарих, кеудесі қазына, сөзі қастерлі. Тұмадай тұнық әжемнің әңгімесі. Қазақ радиосында Альмира Елімсарының әжемнің әңгімесі авторлық жобасы. Қиыншылықтарды атам мен әжем көп көрген, ашаршылықты да көрген. Құдай енді содан сақтасын деп отыратын. Мысалы, адамның адамды жеген көрген кезіміз болды деп, бірақ оларды анықтап айтпайтын. Өмірді сүйе білді, өмірге, еңбекке құрметпен қарады. Атам сол енді соғыста да болған, бір білетінім Сталинград шайқасында болған. Сталинград шайқасынан кейін өзі соғыста да бет бұрыс пайда болды ғой, біздің жеңетініміз белгілі болып, неміс әскерлері шегіне бастады. Содан кейін 44-ші жылдың басында атамды жасына қарай үйге қайтып келген екен. Баян Секербаеваның нағашы әжесі 95 жасқа келіп дүние салған. Зұлқия әжемнің еске сақтау қабілеті өте зор еді деп ескалады. 9 жылдары тылда еңбек етті. Емшектегі баласын жүргекке орай салып, кәсіпорын колхоз бен совхоз жұмысына таң сәріден жүгіріп, түн ортасында қайтқан. Өзім жесем жемейін, өзім ішпесем ішпейін, бәрі де солар үшін, бәрі де майдан үшін, жеңіс үшін болсын деген ізгі ниетті қазақ әйелдерінің бірі болды. Нағаш әжем нағаш атамда болды. Нағаш атамызды көрмедік, ол қыста соғыста қайтқан екен. Нағаш әжемді өмірдің көп қиыншылығын көрген, итшеккен дейді, ол кезде солай болған екен ғой. Жер аударып жіберген өзінің семьясын емес, түгел жаңағы тұқымдары мен менің нағаш әжем мынау тәстен қажы деген кезінде қажы болған екен. Сол кісінің немересі Зұлқия деген әжем болды. Екінші атамыз деп отырмын ғой, ол кісі Рахымжан деген Әлжанов болды. Ал өзіміздің атамыз Байтазин Сәли деген кісі болған екен, бірақ оны
анамның да есінде жоқ. Өйткені анам әкесінен өзі 4 жасында қалған, ол кісі соғыста қайтыс болған екен. Соғыстың қасіреті деген тек қана ол сол ұрпақ тартпайды, одан кейінгі келеді ұрпақтарға да оның қасіреті деген жетіп жатады екен. Анам сол енді өзінің туған әкесін еш уақытта көрген жоқ, тіпті есінде де жоқ. Ол кісінің енді есте сақтау қабілеті деген қай уақытта не болған, сосын өзінің жер суаптарын ол кісі өте жақсы білетін. Зұлқия деген әжеміз, но Баскөл деген ауылда тұрды, Шортанды ауданының. Сонда ол жердің табиғаты жақсы ғой енді. Орман, тоғайлар бар мысалы. Әрбір орман тоғайдың атын біледі. Сондай кісілер болған, өзінің шамасы келгенше 80-нен асып 86-87-ге келгенше өзіне өзі нан салып жейтін кісі болған. Сүйектер асыл ма, білмеймін енді. Сондай шығар, не естерінен жаңылған жоқ, қалпында қалай болды, солай өмірден өтті ғой. Соғыс кезінде екі қызымен қалған ғой, менің анам болған үлкені 4 жасында қалған әкесінен, одан кейін 2 жасында мамамның сіңілісі болған, сол екеуі. Барлық еңбекті әйелдер атқарған екен ғой. Баскөл деген ауылда тұрды, мынау Шортанды ауданы. Біз енді қазір автобуспен қатынағанда Баскөл мен Шортандының арасы жолмен жүреміз ғой біз. Ол бір 60 шақырымдай. Сонда әлгі кісі айтады ғой, төте жолмен жаяу келетінбіз дейді. Барлық әйелдер сол жұмысты істейді екен. Қыранда да солар істейді, ауыл шаруашылығында малды да солар қалады, сөйтеді. Сонда әжемнің бір айтып отыратыны, тылда еңбек еткен үшін паек береді, сонда мынандай бір үзім нан береді дейді. Сонда сол нанды дейді, өзім жемеймін дейді. Мына екеуіне, екі қызым Шәрипа мен Хазинаға деп, екеуіне тең бөліп, сөйтіп бөліп беремін дейді. Сондай кезді аталарым мен әжелерім бастарынан кешкен. Әжеме кетсем жоғысып, тапқандай болам сөзгенін, даналықты ұғысып, тыңдаймыз көзбен көргенін. Толқынында әжемнің әңгімесі хабары. Нағашы әжем айтып отыратын, біз Итшеккенді де көргенбіз деп. Итшеккен деген енді мен ойлаймын, олағы Норильск сол маңайлар ма деп. Өйткені көп адамдарды жер аударғанда со жаққа қарай аударыпты. Содан кейін менің әжемнің барлық туыстары мына Омбы қаласында қалды. Әжем айтады, ол кезде ол кісі де жас болған ғой, түгел ауылы мен енді әкесінің туыстары бәрі қайтып келдік дейді. Біз дейді, ат арбамен сонда келген ғой, сол әгі Итшеккеннен одан Сепкрайға жеттік дейді. Картадан да қарағам Сепкрай деген не нәрсе деп. Сөйтсем Сепкрай деген Сибирский край деген екен ғой. Сол Сібірге келген, одан Сібірден кейін енді ол кезде Омбы қаласы қазақтың жері деп есептелді ғой. Сол Омбы қаласына келіп тоқтаған. Онда өте шаршадық дейді. Жас балалар, жолды көтере алмаған үлкен қариялар қайтып кетіп отырған ғой енді солай. Ол кезде жоқшылық та бар, өздері аш, жартылай енді әйтеуір бір жерден нан тапсақ таптық, сөйтіп айлап жүріп келген ғой енді. Барлық туыстары Омбыға келіп тіреліп, содан Омбыда қаламыз деген екен. Сонда осы әжемнің әкесі Мұхамедия деген кісі болған екен, ұлы бабамыз ғой енді. Сол кісі, жоқ мен қайтсем де өзімнің туған жеріме барам деп осы Баскөлге келген екен. Баян Балтабай қызы, мен атам мен әжемнен көп нәрсе үйрендім. Қазақ кие тұтатын ұғымдарды, обал, сауап, парыз, аманат, қанағат деген секілді ұғым маңызын айқындап берді дейді. Немереге әлемде мейірімділік деген қастерлі ұғым бар екендігі туралы түсінікті дамыту, адамның жүрегі мейірімділікке толы болу керектігін ұғындыру, мейірімді, қайырымды болуға тәрбиелеу ең әуелі әркімнің отбасынан басталады. Бұның негізгі тамыры әжелер әңгімесінен бастау алады. Мен ойлаймын, өмірге деген құштарлығы, адамдарға деген мейірімі, қанша қиыншылықты көрсе де өте мейірімді, өте адамдарды түсінетін, өте қарапайым, өте кішіпейіл сондай кісілер болды да. Менің бойымда бар жақсылықтар болса, сол аталарым мен әжелерімнен, атанам да мені солай деп тәрбиеледі. Менің анамның айтатын әрдайым бір мақалы есімде, адамның күні адаммен деп. Сонда айтатын, қолыңнан түк келмей бара жатса, тіпті жолдан өткізіп жібер деп. Ол кезде біздің жас кезімізде үлкен кісілер болды ғой, жаңағы жолдан өте алмай балам өткізіп жіберші деп күтіп тұратын. Ең қолыңнан келмей бара жатса, сөйтіп жақсылық істе деп айтатын. Енді қазір білетін нәрселерді, сол кісілерден үйренгенімді, алған тәжірибемді бәрін енді мен өзім, қазіргі біздің өзіміздің
балаларымызға бәріне соны беруге тұрсам, соларды да сүйтіп үйретуге тұрсам, әрине, заман өзгереді дейді ғой енді. Заман өзгереді, бірақ жаңағы манау адами құндылықтар олар әрдайым қалады ғой солай. Мысалы, иә, адами құндылықтар, мейірімділік, сүйіспеншілік, адамның бір-біріне деген бірлік, ынтымақ деген әрдайым адаммен бірге болатын нәрсе ғой. Адам жанының алтын арқауы рухани және адами құндылық. Жүсіп Баласағын бабамыз кір тигізбей ұста ойыңның өресін. Мейірім етсең мейірімділік көресің деп сана мен мейірімділікке зор мән берген. Оны бірінші кезекте жас бала бойына дәріптейтін ата мен әже. Хабарға қатысып, бала кезіндегі санасына қашалған үлкендердің айтқандарымен бөліскен телевизияның ардагері Баян Балтабайқызы, хабардың авторы Альмира Елімсары, аман сау болыңыздар. Әже әлдейіндегі әлем, жүрек қылын шертер, сыр тұнған сұхбат. Басымызды сипап отырып, қоңыр дауысымен пештің алдында айтатын әңгімелер. Парасаттылыққа, кемеңгерлікке үйретіп отыратын. Ұрпақты сақтау. Ұрпақты сақтау деген сөз қалыпты сақтау. Қартышым шешендікке тәрбиелеген. Альмира Елімсарының әжемнің әңгімесі авторлық хабары. Қазақ радиосында. Тәтті сөзбен түзу ой тағдыр сыйы. Қазақ радиосы. Қазақ радиосында терме толғаулар. Жетелеп елпеңдеп неге ермейін? Көптен бері сағынып бас қосқан соңсыздер мен барымды бүгін сермейін. Ықыласың менен тыңдасаң сөзімді пұлдап несіне бойымды балап керінейін. Атасы тегін жел сөзден баспасың ай жетерлік еншіңді неге бермейін? Табаны жаудан таймаған, нағыз көзел сендерсің, асыл туған егізің. Екі талай жер болса, екі көздің біріндей мен едім қимас егізің. Қазақты сүттей ұйытты, аузымнан шыққан лебізім. Кереге жалды сендерсің, сақтау жүрген семізім. Найза салса жетпейтін, ақылға терең кеңізім. Қадырды біліп сипасаң, қияға тартар арбаңды мен қайратты өгізің. Дабылымды есітіп, құмар дейді көрмекке, сонау жатқан төмен қой, Астраханның бойында 12 ата байұлы. Әлім менен үшеменнің, мен едім даңқты шайыры. Екенені телемген, көпшек санды күреңмін. Төсімен тартса жетпейтін жуандықтан айылай. Өзімді яғы ұлтуар бір адамның зайыбы. Жырау болатқа мінгел ой, әлім шөмен баласы әңгімеге байыды. Аузымнан шыққан сөзіме дін мұсылман қайыды. Қалқыма басы қадырлай, кейбір жерде жігіттің көрінсе көзге зайыры. Қолы сақи пендеге өлгенде тиір қайыры. Қабыл алмай алдымнан, қазақ қалқы еткен жоқ сөзімнің келсе қайымы. Осы отырған әлеумет, көңіліңді жырмен ауласам болады ау қанша айыбым. Қайыңның қатты безедім, өлеңнің аққан көзедім. Сөйлер сөзге келгенде ой, шебердің құрған кезедім. Есеткендерді емренді, өртедім оттай өзегін. Талай жерді таңдатып,
қызылда тілді безедім. Кіші үздің ішінде алшаңдаған базар ем. Амал қанша бір күн ой кездесер нәубет. Кезегі жаңалықтар. Қайырлы күн, құрметті радио тыңдаушылар. Шұғыл ақпарат. Эйр Астана әуекомпаниясының хабарлауынша, Нұр-Сұлтан-Стамбул және кері бағытта Стамбул-Нұр-Сұлтан аралығында рейс ашылды. Бұл туралы Эйр Астана әуекомпаниясының ресми өкілі Тілек Нәбижанұлы хабарлады. Оның айтуынша, әуекомпаниясы жолаушыларға ыңғайлы болу үшін жедел желіні іске қосты. Байланыс телефоны 8-727-244-44-77. Бүгін Эйр Астана әуекомпаниясы Нұр-Сұлтан Стамбул бағыты бойынша тұрақты рейсін орындайды. Нұр-Сұлтан уақытымен бүгін сағат 19:05 ұшады және жергілікті уақытпен 21:25 қонады. Ал Стамбулдан Нұр-Сұлтанға сағат 22:25 ұшып, 06:10 қайтып келеді. Әзірше Стамбулда 500-600-дей жолаушыларымыз бар. Бүгін Эйр Астана компаниясы тәулік бойы істейтін колл-центрін іске қосты және бос колл-центр арқылы сіздер билеттерді қайта брондау, актуалды шу кестесін және билетті карта арқылы сатып алуға болады. Құрметті радио тыңдаушылар, осы уақытқа келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Күшіміз